Ақтөбеде 8 жолақты жол құрылысы басталды. Тәуелсіздік даңғылы енді шаһардағы ең кең көше болады. Алайда қаланың ескі ауданының тұрғындары ұмыт қалдық деп наразылық білдірді. Себебі Ақтөбенің іргетасы қаланғалы асфальт төселмеген жолдары бар. Әсіресе Мәскеу мен Құрмыш сүт зауыт ауданы жазда шаңы шығып, көктем мен күзде балшыққа малынып жатады. Әкімдіктің жол салу жоспарымен әріптесім танысып қайтты. Көлігі күнделікті қалтқысыз қызмет ету үшін Асхат Тәжікенов жылына бірнеше мәрте автомеханик мамандарға жүгінеді. Жоспарлы техникалық байқаудан бөлек дөңгелегі мен жұмыр тірегі тағандары сияқты жолдың кедір бұдырынан көп зақым алатын тұсын жиі жөндеуге мәжбүр. Себебі өзі тұратын Мәскеу көшесінде кеңестік кезеңнен асфальт жаңармаған. Былтырғы салбына бірақ көшелерді асфальттады, но мына көшені асфальттаған жоқ. Особенно аяқ жағынан. Жыл сайын күтесің, қашан болады деп. Жақсы жол деп көктемде қайтадан еріп кетеді. Көрші станция көшесінің де кейпі сол. Ойдық-ойдық жолда көлік түгілі жаяу өтудің өзі мұң. Ал Локомотив көшесін коммуналдық қызметтер былтыр лекерлеп, топырағын төккенмен жағдай түзеле қоймаған. Сондықтан тұрғындар уақытша шара қолданып, шығынға батқанша бір жола асфальт төсеп беруді өтінеді. Әкім ауысқанда бір шамалы мараға топырақ төгіп тазалап еді. Енді көрдіңдер ғой жолды қандай екенін. Мараға такси келмейді. Жаңағы көшелерім жаман деп. Енді мына тұмар тұратырбардың кескенмірдім жақсы қылып салды бет. Оның батпақ болып мына балдарымыз ана көшенің басына жеткенше батпақ кешіп барады. Скорилар келе алмайды. Такси келгенде де мына яққа келмейді. Такси ана яққа келіп тұрады. Қала билігі биыл Ақтөбеде 100 шақырымнан астам жол салынып, 42 көше жөнделеді дейді. Бұл мақсатта бюджеттен 2 миллиард теңге қаржы бөлінген. Соңғы жылдары бұрын асфальт төселмеген тұстарда назарға іліккен. Сондықтан биыл жолы түзелетіндер қатарында Мәскеу мен станция Локомотив көшелері де бар деп сендірді. В основном капитальный ремонт у нас в населенных пунктах. Негізінен күрделі жөндеу облыс орталығы маңындағы елді мекендердегі қоғамдық көлік жүретін көшелерде жасалады. Себебі ол жерлерде асфальт атымен жоқ. Орташа жөндеу жасалатын барлық көшеге шамамен 3 миллиард теңге бөлінеді. Мәселен, Молдағұлова көшесінің құны 1 миллиард теңге болса, биыл тек 100 миллион теңге игеріліп, Бәйішев көшесінен Мәңгілік елге дейінгі бөлігі жөнделеді. Есет Батыр және Түргенов көшелерін де ретке келтіруді жоспарлап отырмыз. Биылғы көктем жаңбырлы болғандықтан жол жөндеу жұмыстары әдеттегіден айтарлықтай кеш басталып отыр. Сондықтан қазір күш шаһардың негізгі көшелеріне салынған. Мәселен, Тәуелсіздік даңғылы құрылысы қарқынды Батыс 2 шағын ауданындағы көлік кептелісін азайтуы тиіс. 8 жолақты көше толығымен қолданысқа алдағы жылы беріледі. Сол жолақ бергі паласы ашылады. Сол жақ бөлігі июль айына дейін ашылады. Қалған бөлігін Шоқайға барып Шоқайды істейміз 6 паласан, сосын барып қайтып келіп мына 8-4 паласан істейміз, 10 жағын істейміз. Тәуелсіздік даңғылының ұзындығы 3 шақырымға жуық. Бойында жағалай орналасқан кәсіпкерлік нысандарымен қатар саябақтар да бар. Ортасындағы 30 метрлік жасыл алаңда абаттандырылып, жаяу жүргіншілерге жағдай жасалады. Сондықтан жыл соңына дейін Батыс 2 шағын ауданының орталығы мен жалпы Ақтөбе қаласындағы ең үлкен көшеге айналуы тиіс. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, хабар 24.